Қымбатты көрермен, біздің бағдарламамыздың қонағы жыл дәрігері 2022 номинациясының иегері Елеуов Дәулен Халидоллаұлы келіп отыр. Қайырлы таң, Дәулен аға. Қош келдіңіз бүгін біздің студиямызға. Қайырлы таң. Сіздің осы бір марапатыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. Рахмет көп. Өзіңіз енді анестезиолог-реаниматолог дәрігерсіз, иә? Білуімше, кез келген отаның 40% осы дәрігер анестезиологқа байланысты деп жатады. Ол қаншалықты рас? Сәтті шығуы отан? Жалпы бұл жұмыс ота жасаған кезде бірігіп жасайтын жұмыс. Неге десең, бұл жұмыс бір-бірімізбен байланысты. Жалпы ота кезде есептеліп, мен көршісі болып жаңағы басқаратын бұл негізі басты хирург болады. Бүкіл операционный блоктың үлкені деп есептеліп. Бұл ешқайда жазылмаған, жалпы біз әркімнің өзінің функциясы бар, сол өзінің жұмысын біз орындауымыз керек. Жалпы шама солай келеді, 40% деген, бұл деген енді негізі операция плановым порядке дейді, алдын ала дайындалған операцияларға солай келеді. Бірақ көп жерде басқа уақыттарда өзгере береді. Кейде экстренный жағдайлар болады, операция кезде даже по анестезиологический риск превышает хирургический дейді. То есть операцияның объемы кішкентай болғанымен, жасау оңай болғанымен, жаңа науқастың жағдайы өте ауырлықтан наркоз беру, яулмас операция жасау өте қауіпті болады. Сол кезде ол уже риск бізде 40% емес, 80-90%, одан да жоғары болып кету мүмкін. Бірақ сонда да ол енді общий жұмыс. Сонда анестезиолог дәрігердің басты міндеті? Басты міндеті ол тек қана наркоз беру емес, қарапайым сөзбен қарап отқанда вроде тек ұйықтатып тастайды, сосын оятып алады деген сияқты ғой, былай қысқаша оңай айтқандай. Ол негізі хирургта мысалы аппендицит алып тастау болды. А бізде тек қана наркоз беру емес, біз бүкіл показатель гемодинамики деп айтылады, жаңағы параметрі жизни бәрін біз қадағалауымыз керек, норма жағдайына ұстап тұруымыз керек. Тек қана ұйықтату емес, жаңағы басқа показательдің бәрін бір қалыпта ұстауымыз керек. Өзіңіз айтып кеттіңіз, иә, наркоз. Медицина тілімен айтқанда анестезия. Адамның денсаулығына негізі кері әсері мол, иә. Бұл алып қашпай әңгіме ме әлде? Ондай әсері жоқ. Жоқ деп айтуға болады. Неге десең, ол өсе кіретінде айтылған нәрсе, ешқандай оған медициналық, яумаса ғылыми дәлелдер жоқ. Дәлелдер жоқ, ешкім келтіргенде жоқ. Бұл кәдімгідей дәрілер, әрбір адам дәрішеді ауырғанда десе. Бұл да сондай, но басқа түрлер кішкен. Сондықтан бұларда яумаса бауырдан, бөтекеден шайылып жұлып шығып кететін нәрсе. Ал осы анестезияны егу барысында науқастың диагнозына қарала ма? Мысалы, егуге болатын, егуге болмайтын деген сияқты. Әрине, операцияға дейін біз науқасты қарамай, операцияға алу болмайды. Тек қана шұғыл уақытта болады, мысалы, больницаға келген бойда үсті қана батыр, тездетіп отау жасауға операционы апару керек. Басқа уақытта алдын ала біз қарап аламыз. Анализ тапсырып. Бүкіл анализын қараймыз, аллергиясы бар ма, анамызын, одан басқа немен ауырды, қашан ауырды, қалай ауырды, ауырған кезде қандай дәрішті бол, аллергиясы болды ма, әкешесі ауырған жоқ па, наследственный аурумен, балаларын жағдайы қалай, қайда жұмыс істеп жатыр, қандай өмір, бәрін, өмір баян бәрін сұрап аламыз. Неге десең, түгел сұрамасақ, бұл тек қана немен ауырдың десе, қысқаша айтады болды, көп нәрсені айтпай қалады адамдарына, сұрамағасы неге айтам деген сияқты. Сол үшін бізді түгел өмір баянына дейін сұрап аламыз. Сол ауруға байланысты. Болады, олар талай хронический ауру, бұрыннан ауыр жүргенім о деп көңіл аудармайды, а операцияда, наркозда беріп атқан кезде оның бәрі керек болады. Оның бәрін біз учитывать етуіміз керек. Сондықтан бұл хирургтар, мысалы, өтте тас бар ма, мысалы, тасын алу керек тек қана болды.
сол жағына. А біз түгел организм бәрін анықтауымыз керек. Зерттеп, қарап, анықтап, соған дұрыстап, дайындалып баруымыз керек. Жауапкершілік жоғары дейсіз. Жауапкершілік сондықтан жоғары болады. Ал енді өзіңізге келсек, жалпы еңбек жолыңыз қалай басталды? Қашан басталды? Сол жайында айтып кетсеңіз. Еңбек жолымыз енді 99 жылы бітірдім, сосын бір жыл интернатура. Негізі детский педиатриядан бітіргенмін. Детский врач болам деп, солай ойлап бітірдім. Практиканы детстводан, детский балалар аурухан, облыстық балалар ауруханасынан практиканы бітірдім. Бірақ сол кезде, практика кезде барлық больницада мен өткізіп шығарды. Барлық больница, барлық аурухананың реанимацияның жұмысын маған көрсетті, үйретті. Тәжірибе жинадым. Иә, тәжірибе уже жинап алдық. Вот. Сол кезде бітірген кезде балалар ауруханасында мен бітіргенше дәрігерлер жеткілікті болды. Сосын маған жол ашылды. Қандай дәрігер жолды таңдасам екен деп сондай ой пайда болды. Сосын жаңа ересектердің реанимациясына ауысып кеттім. Негізгі мамандығыңыз балалар ауруханасы. Негізі балалар. Оқу бітіргеннен кейін осы жұмыс бабын ересектерден бастап кеттім. Содан бастап кеттім. Бұл кезде городская больница номер 2 деп аталды, БСМП деп халықтар айтты. Бұл кезде 99-2000 жылдары ең үлкен аурухана сонда болды. Бүкіл науқастардың бәрі сол жаққа түсіп жүрді. Травматология, нейрохирургия, глазные болезни, терапия көп сонда болды. Сояқтан бастадым, тәжірибені сояқтан бастадым. Содан ары қарай облыстық ауруханаға ауыстым, бәрі сояққа кеткесін. Содан көп жыл облыстық ауруханаға жасадым, дәрігер болып, анестезиолог, реаниматолог. Содан главврачтың зам орынбасар болып жұмыс істедім. Емдеу жағынан, аудит жағынан, тексеру жағынан. Бір жылдары сосын қалалық перзентхана ашылды Атырау қаласында. Сол кезде жыл жарым сол реанимация бөлімшесін ашып, сондықтан жылдың жұмысын бастап бергенбіз. Одан частный жасадық аздап, соңғы 17 жылдан бері инфекционный больница деп айтады. Атырау облыстық ауруханада номер 2 сонда еңбек етіп келдік. Енді оқуын бітіріп келген жас маманға осындай бір өзіңіз айтып отырсыз ғой, жауапкершілігі мол жұмыс деп. Атқару әрине қорқыныш тудырған шығар, иә? Иә, қорқыныш тудырды. Бірақ бәріне де үйренесің. Ол кезде қазір жайлап-жайлап дәрігерлер көбейіп келатыр, шүкір кішкене. Біз бастағанда дәрігерлер жеткіліксіз болды. Демалыс практически болған жоқ. Күн жарым жасаймыз, бір түн демаламызды қайтадан күн жарым. Немесе кісі жетпегеннен. Қазір жастар жайлап көбейіп келатыр. Жыл оқу ұзақ болып кеткенімен, соның ішінде мен жаңағы Ақтөбедегі кафедра усовершенствованных врачей мен де байланыстымын. Сонда да көмектесіп жұмысымды істеп жатырмын, олармен де байланыстымын. Соның ішінде ең көбі қазір Ақтөбеде оқу бітіріп жатқандар анестезиолог реаниматолог маманы. Керемет. Соған қарағанда мен кішкене жеңіл өзім босанып ойланып тұрмын, что ары қарай жастарға сенім артуға болады. Көбейеді жастар. Жастар демекші, қазіргі жас мамандар, жас дәрігерлерге қандай кеңес бересіз? Оларға қандай бір қасиет керек, нені білуі керек? Енді әр маман өзін жұмысын білу керек. Тек қана узкі профиліне болмай, боле расширені. Жан-жақты болу керек. Жан-жақты болу керек, неге десен. Ауру тек қана адам баласында ауру тек қана бір аурумен байланысты болмайды. Түгіл жан-жақты білмесең, түгіл оны дұрыс емдеу қиында болады. Сосын әркім өзін жұмысына беріліп жаса керек. Шын көңілімен беріліп жұмыс жасау. Сол кезде ол беріліп жұмыс істесе бәрі де болады ары қарай. Қиындық болмайды. Жан-жақтылық демекші, қазіргі таңда медицина жан-жақты дамып жатыр, иә? Соған байланысты өзіңіз маман ретінде бір біліміңізді, тәжірибеңізді жетілдіріп отырасыз ба? Арнайы мүмкін курстардан өтерсіз, арнайы мүмкін оқуларға қатысасыз ба? Иә, қазір жылма-жыл шүкір болып жатыр ғой.
енді интернет деген бар, әрбір жерден қазір оқу қайда болып жатыр, сосын ковид мезгілінде сондай көп көзіміз ашылды. Мысалы, осы жерде Атырауда отырып, біз Санкт-Петербургтың оқуына қатысаламыз, Москваның оқуларына қатысаламыз. Иә, барлығы қол жетімді ғой. Қол жетімді болып қалды. Даже қатысып біздер ояқтан да сертификат беріп атады онлайн. Мұны қатысты, оқуды көрді деген. Бұл да бір жақсы тәжірибе. Тек қана Қазақстанмен байланбай. Сосын соңғы мезгілде біздің акиматтың поддержкасымен, Обзрап поддержкасымен осы оқулар ұйымдастырылып жатыр шетелге. Израильге барып келдік, басқа дәрігерлер Германияға барып жатыр, Турцияға барып жатыр. Тәжірибелерін көбейтіп жатыр. Сол сияқты қазір жағдайымыз жақсарып келатыр жайлап-жайлап ол жағынан. Қайта айта кететін, адам өзіне байланысты, өзі оқысы келсе, жан жақты тәжірибені ала беруге болады. Қазіргі жастар жаңағы көп тіл біліп үйреніп жатыр. Тек қана орысша, қазақша емес, ағылшынша білетіндерге арабша көп жерден оқу білуге болады. Манағыдай онлайн интернетті қарап, ағылшынша біздер негізі мысалы көп дәрілердің әсерін британский библиотекадан білеміз негізі. Основной бүкіл жерде британский словармен есептеледі. Бүкіл дәрін мана дұрысы сол есептеледі. Сондықтан ағылшын тілін білген бізге өте маңызды. Тіл білу деп айтып отырмыз, иә? Осы тұста шетелдік медицинамен ақпарат алмасасыздар ма? Әрине, алмасып отырмыз. Қанша дегенмен ол жақта дамыған. Сол қайтадан айтайын дегеніміз, ковид кезінен басталды сол бәрі. Москва, основном енді алмасқанымыз Астана, Алматы, Москва, Тель-Авив, Израиль, солармен байланысты жұмыс жасадық. Дәулен аға, бүгін біздің студиямызға келіп, осындай таңғы уақытта сұхбат бергеніңіз үшін сізге үлкен алғыс білдіреміз. Әрдайым еңбегіңіздің жемісін көре беріңіз. Рахмет сіздерге де, рахмет. Қымбатты көрермен.